Армысыздар, Атамекен арнасының қадірменді көрермендері. Эфирде қарапайым экономика. Бүгін біз аталған саладағы ең ұнамсыз терминдердің бірі дефолт жайлы сөз қозғаймыз. Дефолт мемлекеттің белгілі бір келісім бойынша өз қаржылық міндетін орындамауы, яғни қарызын өтемеуі. Дефолт ресми және техникалық түрде болады екен. Бір жағдайда мемлекет өзінің қысылтаяң жағдайын жасырады, кей жағдайда жариялап салады. Қазақстандықтар үшін де дефолт таңсық термин емес. Ал оның бізде қашан қандай жағдайларда болды, оны қашан естідік және одан қалай құтылдық? Бұл жайлы бізге кеңірек айтып беру үшін виртуалды студиямызға экономика ғылымдарының кандидаты Бауыржан Сқақов келіп отыр. Бауыржан Мұратбекұлы, студиямызға қош келдіңіз. Ең алдымен осы дефолт ұғымын сіз қалай түсіндіріп берер едіңіз және ол біздің еліміздің 25 жылдық тарихында болды ма? Дұрыс, жаңа Кәусар өзіңіз айтып өттіңіз. Дефолт дегеніміздің өзі міндеттемелерді орындамау дегенді білдіреді, негізінен тікелей анықтамасы. Жалпы дефолттың өзі қарапайым ғана, өзі сіз айтып өттіңіз, үш бөлімге бөлінеді екен, үш түрі бар екен. Яғни ол қарапайым, техникалық және де егеменді, яғни суверенді деп білеміз бе, экономикалық кітаптарда көбінесе. Қарапайым дегеніміздің өзі жаңағыдай, ол көбінесе мынау жеке тұлғаларға қатысты, және шағын және кәсіпорындарға қатысты болады. Олар өздерінің жаңағыдай банк алдындағы қаржылық міндеттемелерін орындамау кезінде болатын жағдай. Яғни осы дефолттың орын алу кезінде, яғни жеке тұлғалар өздерінің қарыз алдындағы міндеттерін төлемей алмаған кезінде, олар көлік құралдарын сату арқылы немесе жаңағыдай өзінің жылжымалы мүліктерін сату арқылы осы дефолттан құтылады. Немесе, дефолт мемлекетте ғана емес, кез келген ол жаңағындай арада қаржылық міндеттемелер қалыптасқан кездегі болатын тұлғалардың арасындағы келісімшарттың негізінде болады. Екінші түрі жаңа айтып өттік, ол техникалық дефолт дейміз. Ол көбінесе мынау осы қарыз міндеттемелерін орындауға байланысты жасалатын келісімшарттардың кейбір пункттарының бұзылуы кезінде болатын жағдай. Ол уақытта жаңағындай ол көбінесе мынау кәсіпорындарға мынау екінші деңгейлі банктердің арасында болатын нәрсе немесе тағы да басқа ірі кәсіпорындардың трансұлттық кәсіпорындарда болады. Ол әрине техникалық дефолттың өзі ол сол кәсіпорынға яғни кері жарнаманың болуына әкеліп тудыратын нәрсе. Осы жағдайда ол өзінің жаңағындай кейбір активтерінің сатылуына тағы да басқа да жаңағындай қаржы көздерін сырттан әкелу арқылы осы дефолттың орнын жабуға тырысады. Және де үшіншісі, яғни ол қазіргі уақытта осы мынау халықаралық экономикалық терминологияда көп пайдаланатын ол егеменді дефолт, яғни ол мемлекеттің өзінің ішкі тұлғаларының, яғни жеке тұлғаларының алдындағы міндеттемелерін орындауы немесе сыртқы, яғни басқа да халықаралық қаржы институттарының арасындағы қаржылық міндеттемелерін орындай алмау кезінде болатын жағдайлар. Иә, ең үлкен түрі. Яғни бұл біздің жалпы осы әлемдік тәжірибеде көптеген мемлекеттер осындай егеменді дефолтты басынан өткергені белгілі. Енді жаңа өзіңіздің сұрағыңызға байланысты жалпы Қазақстанда осындай дефолт болды ма деген сұраққа жауап беретін болсақ, жалпы енді бізде бір анау айтқандай нақты ондай дефолттық жағдайлар орын алған жоқ деп айтуға болады. Бірақ та осы дефолттың алдындағы жағдайлардың орындалғанын байқауға болады. Оған бір мысал, мысалға осы беріректен алатын болсақ, 2009 жылғы жалпы әлемдік мынау қаржылық дағдарыстың кезіндегі, жалпы соның әлемдік қаржылық дағдарыстың ипотекалық дағдарыс соның артын ала бере болған осының жаңағыдай біздің елдің экономикасына тигізген әсері. Осы уақытта біздегі қаржы секторлар, екінші деңгейлі банктердің барлығы да өздерінің сыртқы қаржылық міндеттемелерін орындамау кезінде, яғни орын алды. Нақты айтқанда бізде банктердің проблемасы. Банктердің мәселелері. Бірақ та бұл кезде де жаңағындай мемлекет осы екінші деңгейлі банктерді осы үлкен жаңағындай дефолттық жағдайдан құтқарып қалғанда білеміз. Көптеген жаңағындай проблемалық ішкі мынау міндеттемелерді мемлекет өзінің қаржылық есептерімен жабу арқылы, екіншіден жаңағындай мынау сол міндеттемелерді орындамай жатқан жеке тұлғалардың жаңағындай қаржылық ставкаларын қайта қаржыландыру пункттерін енгізу арқылы мемлекет өзінің жаңағындай мынау екінші деңгейлі банктерді сол кездегі үлкен дағдарыстан алып қалды. Құтқарып қалды деп айтуға болады. Тағы да бір мынау дефолттық жағдайды айтатын болса, ол яғни былтырғы жылда ғана болған өзіміздің мынау төл теңгеміздің яғни девальвациясында айтуға болады. Яғни жалпы девальвация дегеннің өзі ақшаның құнсыздануы болатын болса, дефолттың да негізгі басты алғышарттарының өзі ол өзінің жалпы ішкі ұлттық валютасының жаңағыдай құлдырауы, оған қандай себептер әсер етеді. Яғни біз әлі де жаңағындай осы біздің елдің экономикасының мынау шикізаттық сыртқы жаңағындай шикізаттар шығаратын экспорттың сыртқы бағаларға тәуелділігімен байланыстырыламыз. Яғни бізде әлі де осы дефолттық жағдайлар орын алып тұрады. Біз егер де жаңағындай өзіміздің ішкі өндірісімізді мынау мемлекеттің осы
әртүрлі дағдарысқа қарсы салатқан мемлекеттік бағдарламаларын тікелей 100% орындамағанға шекті, біз осындай дефолт жағдайлардың жаңағындай алдында тұрамыз деп айтуға болады. Ал біздің үкіметіміз 2030-шы тіпті 2050-шы жылдарға дейін осы экономика саласында бағдарламаларын, жоспарларын жасап қойды. Сол бойынша біз қазір орындап жатырмыз ба? Сол бойынша жүре берсек, біз дефолт... Енді әрине жалпы Қазақстан Республикасының жалпы қаржы секторының өзі, ол енді осы Орта Азиядағы ең бір дамыған деп ол сол уақыттары көптеген эксперттердің өздерінің пайымдамалары бар. Солай саналады. Солай саналады. Екіншіден жаңағындай дефолттық жағдайдың өзі жаңағындай ол тек қана мемлекеттің сыртқы қарыздарының көбеюінен емес, ол өзінің ішкі резервтерінің жаңағындай тиянақты қалыптасуымен де байланысты. Егер де біз мынау үдемелі индустриалдық бағдарламалар бар, бизнестің 2020 жылғы даму жаңа жол картасы бар, тағы да басқа ең үлкен негізгі стратегиямыздың өзі 2050 болатын болса, осылардың барлығын біз тиісті жағдайда орындаған жағдайда ғана біз дефолттық жаңағындай жүйеге түспейміз. Тағы да бір айтып кететін нәрсе, қазіргі уақытта бәрімізге де белгілі көптеген мынау қаржылық рейтингтік агенттіктер бар, халықаралық, американдық жаңағындай банктік жүйелерде жаңағындай әр мемлекеттің өзінің даму категорияларына байланысты экономикалық рейтингтерін қалыптастырып отыратын, сараптама жасап отыратын. Сол тағы да бір мынау американдық бір банктің жаңағындай есебіне байланысты жалпы Қазақстанды осы биылғы жылы мынау дефолтты болатын 10 мемлекеттің ішіндегі 9-шы орынға қойған екен. Жалпы бұндай жағдайларда болып атады көптеген, яғни бұның әр жағында ол бір саяси ойынның да жатқанын айта кеткім келіп отыр. Өйткені жаңағындай көптеген сыртқы дамыған мемлекеттер сол бір мемлекетке өзінің қаржылық инвестициясын тарту үшін өзінің жаңағындай кәсіпорындарын сол мемлекеттің экономикасына неғұрлым көбірек кіргізу үшін олар біріншіден оның сыртынан жаңағындай әртүрлі жағымсыз ақпараттық жаңағындай бір шабуылдар жасайды. Күйе жабу деген сияқты мәселелер бар. Оған бір ғана мысал айтуға болады. 98-99 жылдары білесіздер мынау оңтүстік Азия мемлекеттерінде болған жаңағындай үлкен дағдарыстың. Сол кезде Оңтүстік Корея мемлекетіне мынау американдық көптеген агенттіктер, яғни қаржылық агенттіктері сол елдің дефолттық жағдайдың алдында тұрған деген сияқты көптеген осындай рейтингтік көрсеткіштерді белгіледі. Яғни осы уақытта ол өзінің жаңағы инвестициялық тартымдылығын жоғалтпау үшін Оңтүстік Корея мемлекеті ол көптеген жаңағындай мынау сыртқы мемлекеттерден қарыз алып отырып, екіншіден өзінің қаржы секторын сол мемлекеттің қаржылық жаңағындай институттарына кіруіне мүмкіндік бере отырып, жаңағындай қандай да бір экономикалық сондай бір жағдайға түсіп қалды. Ол сол Корея мемлекетін 6-7 жылға дейін даму динамикасын тоқтатқаны белгілі. Яғни жаңағы шетелдік мемлекеттің қаржылық институттарының барлығы сол мемлекеттің ішіне кіріп, орнығып алғанға шекті уақытты жетіп жатыр соның өзі. Бірақ біздің еліміз инвестициялық жағынан тартымды саналады. Енді әрине, біз енді әлі де жаңағындай осы Орта Азия мемлекетіне жалпы мынау көптеген басқа да мемлекеттермен салыстырғанда инвестициялық тартымдылық өте жоғары. Әрине, біз сыртқы инвестицияларды бізге тартып отырған негізгі көрсеткіштің өзі біздегі мына шикізаттық секторларымыз. Мұнайымыз әлі де тартымды. Бізден шығып жатқан қамшықама жаңағындай ресурстарымыздың барлығы да ол сыртқы инвесторлардың әлі де жаңағындай көзінің құртына айналып отырған белгілі. Яғни осындай жағдайлардың орын алуы ол әрине біріншіден бізге сырттан келетін инвестицияның көбеюіне әкеледі. Бірақ та біз қазірдің өзінде білуіміз керек, біздің өзіміздің отандық кәсіпорындар сол шетелдік инвесторлардың орнын жаппайынша біз әлі де жаңағындай осы дефолттық жағдайдың алдында тұрамыз деп айтуға болады. Демек жаңағы ақштың агенттігінің айтқанының жаны бар деуге боламыз? Енді әрине мысалға жаңағындай ол тек қана ақш ғана мемлекет емес, Европаның басқа да мемлекеттері, яғни басқа жаңағындай бізде мынау саяси тұрақсыздық болып жатқан жоқ, тағы да басқа бір жаңағындай мынау көптеген көрсеткіштер бойынша біз жоғары тұрғандықтан олардың негізгі бағыттарының өзі қаржы секторында жаңағындай осындай жалған ақпараттар беру арқылы өздері жаңағындай осы біздің қаржылық секторға өздерінің кәсіпорындарын орнатудың бір жолы деп айтуға болады. Яғни дәл қазір бізде дефолт жоқ деуге болады, бірақ ол бізде қандай бағдарламалар болмаса да одан қауіп бар. Әрине, қауіп бар. Бізде қауіптің әлі де жаңағындай көрсеткіші жоғары бола береді. Өйткені жаңағындай бізде әлі де мынау ішкі секторда жалпы өзіміздің өндірістік күштеріміз, өндірістік кәсіпорындарымыз, мынау екі арадағы жаңағындай облыстың араларындағы жаңағындай көптеген кәсіпорындар өздерінің өнімдерін өздеріне сатып, сол сатып алу арқылы халықты жұмыспен қамтамасыз ететін болсақ,
әрине біз өзіміздің ұлттық валютамызды көтереміз. Екіншіден жаңағындай әртүрлі техникалық дефолт дейміз. Одан кейін тағы да мынау суверендік дефолттың жетуіне біз осындай жолдармен тосқауыл қоя аламыз. Бауыржан Мұратбекұлы, көптен көп рахмет бізге уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін. Ал мен сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамын. Аман есен болыңыздар.